Қалай ислам мемлекет құрылғаннан кейін, бір айдан кейін жолға шықтық, сол жаққа жеттік. Сол жақтың проводниктері арқылы жеттік. Сосын екі күннен кейін барып, балам атылып қалды. Сол 2006 жылғы балам атылып қалды. Енді қиын болды сол кезде. Сосын жайлап өмір сүріп бастадық. Сосын күйеуге шықтым. 2015 жылы екі егіз балаларымды босандым. 2017 жылы тағы ұл босандым. Сосын күйеуіме айттым, что мында не то кетейік деп. Ол этот газ шығатын болса, бізді өлтіріп сайды деп. Сөйтіп қалып қойдық. Сосын осы шығардың алдында 2019 жылы декабрьде күйеуім, 2018 декабрьде күйеуім қайтыс болды. Сосын өзім 2019 февралында жолға шықтым. Февральда лагерге жеттім, Хулиға. Үлкен 2009 жылы ұлым менен кейін шығу керек болды. Оған машинада орын жоқ болды да. Сосын үлкен бала ол ертең шығады деп сөйтіп естігенде. Ертеңгі машина келген жоқ. 5 күннен кейін келді сериядан машина. Сонда машинадан келген адамдардан естідім, что ол бала да қайтыс болғанын естідім. Білімсіздікпен барған үшін өкінемін. Балаларымды жоғалтқаныма өкінемін. Енді Аллахтың қалауымен бардық та, енді поволялық Аллах жеткізіп, сол жолға қаншама оқтар қасымыздан ұшып жатыр да, басымыздың дәл тұсынан ұшып жатқан кездер де болды. Қасымызға 2 метр, 3 метр бомба түсіп, мені жарылатқан кездер болды. Балаларыма да, өзіме де ешқандай бірде бір ранение алған жоқпыз. Ойлаймын, что Аллах жеткізді осы Қазақстанға, что басқаларына жеткізу үшін да, мен келесі жастар адасып кетпеу үшін.